Дүние жүзін жайлаған пандемияға байланысты өңіріміздің барлық аймақтарындағы мектептер дәстүрлі және қашықтықтан оқыту жүйесіне көшкен болатын. Білім саласына кер әсерін тигізген індетке қарамастан ұстаздар мен оқушыларға толықтай жағдай жасалып келеді. Оған дәлел Бәйдібектегі Өмірбек Жолдасбеков жалпы орта мектебіне кәсіпкер өз қаражаты есебінен 50 моноблок пен 2 интерактивтік панель әперді. 4 жерге Wi-Fi роутерін орнатты. Заманауи үлгідегі әкелінген моноблок пен интерактивті панельдер ауданда бірінші болып осы білім ошағына орнатылды. Бұл заттар облысымызда санаулы мектептерде ғана орналасқан көрінет. Бұл күні елге жанашыр азаматтың демеушілігі кең көлемде аталып өтті. Ауылдағы 140 отбасы барлығында дерлік компьютер құрылғы болмағандықтан қиындық туғызды. Осы тығырықтан шығу үшін азаматтардың арасынан шыққан кәсіпкерлер, жігіттердің арасынан демеушілік іздестірдік. Ешмұратов мен өзінің азаматтық борышы санап, мектебімізге өз қаржы есебінен 12 миллион теңгеге демеушілік жасады. Санитарлық талаптарды сақтай отырып ұйымдастырылған шараға аудан билігімен бірқатар зиялы қауым өкілдері қатысты. Облыстық адами әлеуметтік дамыту басқармасының баспасөз хатшысы сөз алып, елдің алғысына бөленген атпал азаматқа сый-сияпат жасады. Бәйдібек ауданы әкімінің алғыс хатын тапсырды. Өмірбек Жолдасбеков атындағы орта мектептің директоры Ешмұрат Нұржан ағамызбен ақылдаса келіп, ауылдың мектебіне 50 компьютер және 2 интерактивтік панель және де 5 принтер сыйға тарттық. Кеңес елді мекеніндегі Өмірбек Жолдасбеков жалпы орта мектебінде 188 оқушы оқиды. Оларды 50 ұстаз білім нәрімен сусындатып келеді. Барлығы жаңартылған білім беру мазмұны бойынша білімдерін жетілдіру курсынан өтіп, тәжірибелерін шыңдап, біліктіліктерін арттырған педагогтар, 3 ұстаз деңгейлік бағдарламалар курсынан өткен. Міне осындай ұлағатты ұстаздардан білім алған оқушылардың да жетістіктері аз емес. Білім сапасы бойынша ауданда үштіктің қатарында. Компьютермен қамтамасыз еткеніңізге үлкен рахмет. Осындай компьютер бар мектепте оқығанымызға қатты қуанамыз, мақтаныш етеміз. Еңбегіңіздің жемісін көріңіз. Елге жасаған игі істеріңіз үшін біздің сыныбымыздың атынан мол алғыс. Ер болсаң, еліңе пайдаң тисін. Осы қағиданы жанына сергеткен кәсіпкер алдағы уақытта өзі туып өскен өлкесіне мәдениет ошағын салып беруді мақсат етіп отыр. Елдегі әлеуметтік жағдайы төмен, аз қамтамасыз етілген отбасыларға көмек қолын созуды жалғастырмақ ниетте. Бәйдібек ауданынан Әйгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Абзалұлы, Рауан Тастанбек, жаңалықтар.